Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тұрақты әрі қауіпсіз әлем құру жолындағы бастамаларының маңыздылығы арта түсті. Бұл туралы мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин парламентаралық одақтың 130-шы ассамблеясында мәлімдеді. Халықаралық деңгейдегі ауқымды мәселелер талқыланған салмақты жиын Женевада өтті. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Қазақстандық делегацияны мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин бастап барды. Үш күнге созылған ассамблея жұмысына 150 елден 1500-ға жуық парламент өкілдері жиналды. Биыл парламентаралық одаққа 125 жыл толды. Ассамблеяға қатысушылар жасалған жұмысты қорытындылап, бүгінгі күннің өзекті мәселелерін талқылады. Парламентаралық одақ құрылған сәттен бастап өте тиімді пікір алмасу алаңы екенін көрсетіп келеді. Біздің басты мақсатымыз ол бейбітшілікті, демократияны дамытуға, парламенттер арқылы халықтар арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға ықпал ету. Осы маңызды жұмысқа сіздердің президенттеріңіз Қазақстан мемлекеті зор үлесіп қосып келеді. Халықаралық парламентшілер біздің еліміздің тұрақтылық пен қауіпсіздік жолындағы қадамдарына ерекше назар аударды. Нұрлан Нығматулин осы бағыттағы басымдықтарды сөз ете келіп, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бастамаларының маңыздылығына тоқталды. Әсіресе G-Global мега жобасы, ядролық қарусыздану, этнаралық және конфессияаралық толеранттық, сондай-ақ Азияда қауіпсіздік пен бейбітшілікті қамтамасыз ету мақсатында ынтымақтастықты нығайтуға арналған кешенді шараларды атап өтті. Осы ассамблеяға қатысып отырған парламент өкілдері біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көптеген бастамаларына ерекше назар аударды. Соның ішінде бүгінгі күні әсіресе G-Global жобасының орны да ерекше, маңызы да өте зор болып отыр. Осының барлығы біздің президентіміздің халықаралық бастамалары қазіргі заманға сай екенін тағы бір нақты дәлелі. Оның тағы бір көрсеткіші Астанада Экспо 2017 көрмесінің өтетіндігі. Сонымен бірге бірқатар елдердің Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болуына қолдау көрсетуі. Бүгінгі күні Қазақстанның барлық салада қол жеткізіп отырған табыстары елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамалары айрықша назар аударуға лайықты. Сіздердің елдеріңіз демократияны одан әрі дамыту, әлем алдында өз танымын бекіту жолына түсті. Поликонфессионалдық және көп ұлтты қоғам үшін сіздердің тәжірибелеріңіз өте қызықты. Шараға қатысушылар ядролық қауіпке және заманауи қатерлерге қарсы күш біріктіруге уағдаласты. Сондай-ақ парламент өкілдері балалар құқығын қорғауға белсенді араласпақ. Парламентаралық одақтың 130-шы ассамблея саясында Нұрлан Нығматулин Пәкістан әріптестерімен, Швейцария парламентінің қос палатасы өкілдерімен екі жақты кездесулер өткізді. Онда парламентаралық ынтымақтастықты нығайтуға баса көңіл бөлінді. Маңызды шара соңында алдағы 4 жылға парламентаралық одақтың бас хатшысы сайланды. Қайрат Әбілқасұлы, Женева, Швейцария.